Валенсияда кикушинкай каратэден 6-шы әлем чемпионат өтті. Халқаралық біріншілікте 39 елден 465 спортшы бақ сынады. Қарағандылықтар жақсы нәтиже көрсетті. Маусым айының алғашқы күндерінде киокушинкай каратэден Валенсияда 6-шы әлем чемпионат өтті. Біздің жерлесіміз Вахид Бахтибеков 16-17 жас санатында 65 келіге дейін алтын медаль жеңіп алды. Вахидтің айтуынша, бұл спорт оған өзіне деген сенімділік берді. Мінезін шыңдады және оның жеке өсуіне қатты әсер етті. Бұл жеңіс соның өміріндегі алғашқы үлкен жетістік. Жеңіс тұғырына барар жолда жерлесіміз Украина, Ирландия, Румыния және Қазақстаннан келген қарсыластарын жеңді. Первый бой у меня был с украинцем. Хороший боец. Менің бірінші жекпе-жегім өте күшті украиналық қарсыласпен болды. Жекпе-жек 2 раундқа созылды. Алғашқы жекпе-жекте мені осындай тәжірибелі спортшымен бірге қойғаныма таң қалдым. Екінші жекпе-жек Ирландияның қарсыласымен оңай өтті. Үшінші жекпе-жек Румыниядан келген спортшымен ең ауыры болды. 10 минуттан астам уақытқа созылды. Төртінші қарсыласым Қазақстан спортшысы болды. Бірақ мен таң қалмаймын, өйткені біздің елімізде жігіттер мықты. Вахидтен басқа жарыстың қола жүлдегері Гарас Никита 21+90 келі жас категориясында болды. Алғашқы екі жекпе-жегін спортшы Чили мен Болгариядан келген палуандардан мерзімнен бұрын жеңіп алды, бірақ Швейцария спортшысынан жеңіліп қалды. Наша подготовка, в принципе, шла поэтапно. Мы прошли определенные. Біздің дайындық кезең-кезеңімен жүрді. Жігіттер өздерін жақсы көрсетті және барлығы жоғары деңгейде өтті. Алдағы уақытта 19-26 маусым аралығында Баянауылда Қазақстан Республикасының бас бапкері Дастан Әбжановтың басшылығымен оқу-жаттығу жиынын өткізуді жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ маусым айының басында спортшылар Болгарияға әлем кубогы мен Еуропа чемпионатына барады. Халықаралық біріншіліктің марапаттары үшін 39 елден 465 спортшы бақ сынады. Біздің республикалық киокушинкай кан каратэ федерациясынан 29 жауынгер өнер көрсетті. Жарыс қорытындысы бойынша Қазақстан жалпы командалық бірінші орынды иеленді. Спортшыларды жеңістермен құттықтаймыз және қол жеткізген жетістіктермен тоқтап қалмауға тілектеспіз. Ақнұр Мырзатаева, Айша Усенбекова, Мейіржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна.